Әлем электр энергиясынан бастап, қарапайым күнделікті қолданыстағы тұрмыс заттарына дейін қоқыстан жасалып отыр. Мысалы, 10 миллион халқы бар Швецияда қоқысты іздесеңіз таппайсыз. Бұл мемлекетте қоқыстың барлық түрінен бұйымдар жасалады. Ал Жапония мен Сингапур тәрізді мұхиттағы мемлекеттер қоқыстан арал жасап отыр. Мысалы, Германия жылына 50 миллиард доллар пайда табады. Жасыл экономикаға бет бұрған Қазақстанда қоқыстың 14% өңделеді екен. Ал бұл көрсеткіш Ақмола облысында небәрі 3%-ті құрайды. Қоғамға пайдалы іске біз де өзімізді қосып көрелік. Көкшетауда 20-ға жуық осындай қоқыс қабылдау орындары бар. Қала тұрғындарының қоқысты сұрыптауға бет бұрып, қоршаған ортаға қамқорлық артқаны сезіледі, дейді кәсіпкерлік нысанның қызметкерлері. За килограмм 26 теңге. Макулатураның килограммы 26 теңге. Кардон, полиэтилен, әйнек, темір ыдыстар, канистрлер тәрізді қоқысты қабылдаймыз. Қазір тұрғындар қоқысты сұрыптауға үйреніп келеді. Қоқыс тапсырушылар саны артты. Әлем елдеріндегідей қоқысты қажетке жарата алмағанымыздың сыры оны сұрыптауға немқұрайлылықтан. Қазіргі таңда облыс аумағында 30-ға тарта қоқыс полигоны бар. Ал заңсыз үйілген жаман төбелермен күрестің жуық арада бітпейтіні де анық. Бұл мәселе азаматтық жауапкершілікке сын. Республика Казахстан проводится экологическая политика. Қазақстан Республикасында қоқысты сақтау, оны сұрыптау экологиялық кодекске сай реттеледі. Бұл кодекс талаптары біздің отандастарымыздың азаматтық ұстанымына айналуы тиіс. Яғни, өзімізді жас буынды қоқысты шашпауға, оны сұрыптауға тәрбиелеуіміз керек. Адамның саналы түрде қоршаған ортаны қорғауы қолданған зат тұтынған өнімді жауапкершілікпен қоқыс жәшігіне жеткізуден басталады. Пайда таппақ түгіл арыла алмай отырған қоқыстың табиғатқа да зияны күн санап артып келеді. Қазіргі таңда ел аумағында 125 мың тонна тұрмыстық қалдық жиналыпты. Ауғанбек Манарбекұлы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.